Жақында базарға шыққан Гүлнар Тойлыбаева азық түлік бағасын ауыстырып үлгермейсің. Өткен аптада күнбағыс майы 50-60 теңгеге арзандаған еді. Жаз басталғалы қайта қымбаттады дейді. Сөзінің жаны бар. Майдың барлығы қымбаттады. Майдың бар. Шедеврде қымбаттаған. Одан кейін конфеттер қымбаттаған, рахатты қымбаттаған. Қадың бұл дейте оғарбаға да кеген. Қант қандай болып жатыр? Қант. Қантқа пока көтерілген жоқ. Сол өз тұрақты. 3 теңге ғана көтерілген. Шекер. Ал оның өнімдері ше? Оның көтерілген жоқ. Мен алған қазір соңғы аптада, бұлайынша қантқа 3 теңге ғана қосылған. Көгөніс бағасы да мәз емес. Сатушылар көгөністі Жібек жолы базарынан әкеліп, үстінен 50 теңге көретінін айтады. Қызанақтың келісі өткен аптада 350 теңге болса, бүгін 500 теңгеге өсіпті. Картоп 280-300 теңге, пияз 100 теңгеден сатылса, сәбіз 300 теңгеге бірақ көтерілген. Сәбіз ше, сәбіз қайдан келді? Павлодар. Павлодар 320 теңге отыр баға. Шымкент қаласының ауыл шаруашылығы және ветеринария басқармасына қарасты ішкі сауда және баға мониторингі бөлімінің мамандары күнделікті бағаны бақылап тұрақтандыру шарасын жасайтынын айтады. Бүгінде бізге келіп отқан мынау Сарыағаш қаласынан, көршілес Өзбекстан республикасынан бағасы тесінше 200-250 теңгенің шамасында болып отыр. 600 теңге деген жоқ қой. Ол бірінші жаңа өнімнің шығуымен бұл 400 теңгеден бір жұма деп айтсақ болады. Осы бағадан сол уақыттан бері қазір 250 теңге шамасына түсті. Бұл жаңа өнімнің тікелей бағасы. Келесі аптада басқа баға болуы мүмкін. Иә, алдағы уақытта бізде бұл картоптың бағасын едәуір түседі деген болжамымыз бар. Қандай да бір қосымша ақпарат сұрақтар болатын болса, бізде арнайы телефон жұмыс жасайды, әлеуметтік желіміз. Сол жерге де өздерінің сауалдарын жолдаса болады. 24-75-40. Қала тұрғыны Кәмшат Төлеген қызы азық түлік сәт санап қымбаттап жатқанын айтады. Ол тұрақтандыру қоры ұсынатын әлеуметтік маңызы бар тауарларды жаңа шаһар базарының алдындағы мына жылжымайтын көліктен алады екен. Енді бағалары базарға қарағанда төмендеу болады. Сапаларда жақсы, товарларын жақсы. Мына картоп бағасы, пияз. Картоп енді көтеріліп кетті, енді өткендегі бағадан сәл түсіпті. Алдында көтеріліп кеткен. Енді бұл кісілердің несіміз қолында. Базар бойынша түсіп жатқаны, банан да бәрі жақсы. Осы жерден аламыз алғай. Шаһардағы эпид ахуалға байланысты сенбі жексенбі күндері ауыл шаруашылығы өнімдері жәрмеңкесі болады. Қаладағы ірі сауда орындарында әлеуметтік маңызы бар 11 тауарға бағаны тұрақтандыру үшін бюджеттен қаржы да бөлініпті. Шынар Оразова, Амандай Өлбеков, Нұргелді Сәдуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.